Баршаңызға ассалаумағалейкум, арнамаға қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге бәрінің қолынан келетін өте оңай кеседе кекс пісіріп көрсетпекшімін. Сондықтан видеомнан алыстамай соңына дейін көрсеңіздер. Бұл кекс өте оңай, кез келген кекстің формасында болсын, кеседе де болсын пісіруге бола береді. Сондықтан дәл осы кексті пісіріп беруге кеңес беремін. Ыдысымызға бірінші жұмыртқамызды қантымыз салып жақсылап араластырып аламыз. Бұл жерде енді сіздер миксермен де араластырсаңыздар болады, немесе венчиктің да көмегімен араластырсаңыздар да болады. Енді үстінен айранымызды құямыз, жақсылап тағы араластырып аламыз. Енді үстінен бөлме температурасында тұрған қаймағымыздан 2 ас қасық саламыз. Және тағы да бір араластырып аламыз. Төмендегі описаниеге жазып қалдырамын, сол жерден қанша керек екендігін көріп пісіріңіздер болады. Енді үстінен сұйық майымызды құйып, жақсылап біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Енді достар, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетсеңіздер, сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Енді үстінен електен өткізілген ұнымызды және де ас содасын қосамыз. Бұл жерде ас содасының орнына сіздер қопсытқышты да қосып жіберсеңіздер болады. Ас содасы болмаса, енді менің үйімде қопсытқыш болмаған екен, сондықтан мен ас содасын қосып жібердім. Енді жақсылап біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Міне массамыз дайын болды. Осындай қоймалы жың масса болу керек. Енді біздерге үйіміздегі қарапайым шай ішіп жүрген кесе қажет болады. Яғни кейбір жерлерде пиала дейді, кейбір жерлерде кесе дейді. Енді біздер кесе деп айтамыз. Енді кәдімгі бұл үйіміздегі шай ішіп жүрген кесе. Енді осының ішіне аздап май құйып, жақсылап бүкіл жеріне майымызды жағып шығамыз. Сұйық майды яғни. Енді кисточкамыздың көмегімен кесеміздің ішін майлап шығамыз. Бүкіл жеріне тигізіп шығамыз. Енді ас қасықпен кеселеріміздің ішіне 3 ас қасықтан салып шығамыз. Енді арасына сіздер үйлеріңізде мейіз болса да қосып жіберсеңіздер болады, немесе шоколадтар болса да қосып жіберсеңіздер болады, өте дәмді болады. Енді мен үйімде мейізде шоколадтар жоқ екен, сондықтан ештеме қосқан жоқпын, тек қана үстінен грек жаңғағын турап үстіне салып жібердім. Өте керемет кекстердің бірі, өте оп-оңай үйдегі бар затпен жасалады. Енді қарапайым рецепт. Сіздерге жасап көруге кеңес беремін. Кеселерімізге салып алдық, дайын. Енді үстін жаңағыдай жаңғақтар болса, жаңғақтан да мейізден де салып жіберсеңіздер болады. Енді пешімізді алдын ала міндетті түрде қыздырып қойыңыздар 180-200 градуста. Кеселеріміз ешқайсысы да сынбайды, кәдімгідей 200-180 градуста пісіріп аламыз. Менің үйімдегі қарапайым кеселер шай ішіп жүрген, сондықтан 200 градуста 40-45 минутта пісіріп аламыз. Кекстеріміз дайын. Енді қазір сіздерге толығымен суығаннан кейін көрсететін боламын. Астында алған жоқ, өте керемет болып шықты. Бірақ әлі де ыстық. Сонда да сіздерге қазір арасын көрсетемін. Өте қарапайым, өте жұмсақ кекстердің бірі. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.